Ауғанстандағы халықтың 90%-нен астамы тамаққа зәру. Біріккен ұлттар ұйымы дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасының мәліметі осындай. Дерек бойынша, бұл елде әр екінші бала тойып тамақ ішпейді. Өйткені тәліптер билікті қолға алғалға Ауғанстанда экономикалық дағдарыс орнады. Бұрында көмекке зәру елге қазір көптеген мемлекет және ұйымдар көмек көрсетуден бас тартып, валюта қорын бұғаттап тастады. Енді миллиондаған адамға ашаршылық қауіп төніп тұр. Оның үстіне биыл елде қуаңшылық болып, егістің 40% күйіп кеткен. Елдің басым бөлігі азық-түлік импортына тәуелді, әсіресе бидай оны мен нанға. Ал валюта қоры болса, бұғатта тұр. Мемлекеттік бюджет тапшылықтан тұралап қалған. Банктер азаматтарға қолма-қол ақша беруді тоқтатқан, азық-түлікпен жанармай бағасы болса қымбаттап жатыр.